Саламат саңыр балдар, физика сабағы ойынша 8-ші класстар үшін кезекті тел сабағысты баштайды. Өтілген сабақта біз қату заттар жана қату заттарын түзілішіменен танышқамыз. Қысқача аларға тоқталып кетелі. Демек, қату нерселердің негізгі қасиеті ал өз формасын жана көлемін сақтайды. Ал еми қату нерсенің ішкі түзілуші, мен сілерді төменгі сүретке көңіл бұрғым келеді. Бұл жерде, демек, бірінші сүретті әйелдердің башаламан жүргенін байқап отырсыңдар. Екінші сүретті осы әскердің тізіліп тұрғанын байқап тұрасыңдар. Демек, қату заттарды да үшін деп екі бөлсек болады екен. Демек, башаламан жайғашқан әйелдерді біз мысал қылғанда аморф заттарға кіргізеткенбіз. Ал еми аскердің тізілгенін кристалық заттарға ұқсастырсақ болады екен. Еми өз үстін жана қату заттарын молекула структурасын қарап өтсек, демек бірінші сүретті балдар башаламан болып тұрғанын көріп тұрасыңдар, екінші сүретті осы молекулалардың иреттуу жайлашқанын көріп тұрасыңдар. Демек башаламан жайлашқаны бұл аморфтық заттар екен, иреттуу жайлашқандарды кристалдық заттарға кіргізеді екенбіз. Еми балдар, кристалдық заттар демек бардық кристалдық заттарға, башқаша айтқанда кристалдық қату нәрселерге бардық металдар, қайнатма, тұз, қант, тау кристалдары, алмаз, рубин және изумруд асыл таштары кіреді екен. Ал еми аморфтық қату нәрселерге мысал келтірсек, демек пластмасса, чайыр, чайырды барыңыз білесіз, балдар, бұл бақтан шыққан сұйықтық. Анан бір қанша уақыттан кейін ал қатып қалады екен. Демек ошол қатаған кезіндегісі аморфтық нәрсеге кіреді екен. Андан башқа айнек, нават жана мом. Андан башқа балдар кристалл қату заттар поликристалдар жана монокристалдар болып бөлінішет екен. Демек егер қату зат бір бүтін кристалдан тұрса ал монокристалл деп аталады екен. Моно деген сөз жалғыз дегенді білдіреді екен. Ал еми иретсіз ар түрді жайланышқан және бірі-біріменен біріккен көп кристалдардан тұрған қату зат поликристалл деп аталады екен. Тағыр айтқанда монокристалдардың біріккен көп кристалдарын біз поликристалл деп айтады екенбіз. Еми балдар ұшыл амортық және кристалдық нәрселердің негізгі айырмашылықтарын тоқталып кетелі. Алардың ішінен ең біріншісі бұл молекулалық структурасынан бір-бірімен айырмаланады екен. Жоғарыда айтып кеткенбіз балдар, демек кристалдық нәрселер тура геометриялық формаға ие жана иреттүү жайланышқан молекулалары. Ал еми аморфтық нәрселер болсо, молекулалардың жайланышы башаламан, иретсіз, ошондуктан бұлар аморфтық нәрселерге кіреді екен. Бұл бірінші айырмашылығы. Екінші айырмашылығы анизотропия, изотропия қасиеттері. Бұл анизотропия-изотропия қасиеттері қайсы нәрселерге тиешелі? Демек, кристалдық нәрселерге анизотроптуу қасиет тиешелі екен, ал еми аморфтық нәрселерге изотроптуу қасиет тиешелі екен. Анизос бірдей емес, тропос бұрылыш дегенді білдіреді екен, ал еми изос бірдей тропос бұрылыш дегенді білдіреді екен. Мұны қандай түсінеміз балдар? Мұны төменгідей тәжірибе жүргізгенбіз. Мысалы, кристалдық нәрселерге гипс кристалдың затын алады екенбіз, ал еми аморфтыққа болсо айнек затын алады екенбіз. Еми балдар, біз мысалы темірді же мықты бұл сүретте көріп тұрады кнопка деп қойдық, ошоны егер де ысытып анан ошол ысыған металды гипс кристалына жана айнек аморфтық затқа жайғаштырады екенбіз. Жайғаштырғанда төменгідей құбылышты байқайды екенбіз. Демек аморфтық заттарда ошол гипс кристалының жайылғанын көріп тұрасыңар, бірдей емес. Башқаша айтқанда ұзыннан демек жақсы жайылады екен, ал еми турасынан анша емес. Ошон үшін бірдей емес деген сөз ұшылдан келіп шығады. Ал еми екінші айнекті осы көріп тұрғандай демек айлананың тегіс, жылуықтың тегіс таралышын байқап атасыңар. Башқаша айтқанда ошол тегерекченің бардық жағынан бірдей таралады. Ошол себептен изос бірдей дегенді білдіреді екен.
Демек, бұл слайдта көріп тұрасыңдар балалар. Демек, А сүретінде, демек, бұл анизотропия қасиетіне тиешелі екен. Ал эми Б сүретінде осы изотропия қасиетіне тиешелі екен. Үшінші айырмашылығы эрүү және кристалдашу дейді. Демек, кристалдық нерселерде белгілі эрүү температурасы бар екен. Ошо температурага жеткенге чейин металдар өзүн формасын жана көлөмүн сактап турат экен. Качан эрүү температурасына жеткенден баштап, анан акырындык менен эрий баштайт экен. Андан кийин тескерисинче эгерде температураны төмөндөтсөңөр, тескери процесс жүрөт экен. Демек, катуулануу чекти, белгилүү чекитте, анан тарта баштап, анан катуу затка айланат экен. Мисалы, нафталин кристаллы дейт экен. Аморф нерселерде болсо, белгилүү эрүү температурасы жок экен. Температура жогорулаган сайын, уакыт өткөн сайын, ал акырындык менен эрий баштайт экен. Тескерисинче, эгерде температураны төмөндөтсөк, ушундай эле графикти байкап атабыз. Демек, белгилүү кристалдашуу чекти жок экен. Ушул негизги айырмачылык. Демек, балдар, биз катуу заттарды кристалдык, башкача айтканда туура геометриялык формага ээ деп айтып кеткенбиз. Демек, кристалдык торчодогу бөлүкчөлөрдүн жайгашкан чекиттери, башкача айтканда түз сызыктардын кесилишкен жерлери кристалдык торчонун түйүндөрү деп аталат экен. Ушул түйүндөрүндө балдар атомдор жайланышкан экен. Бүгүнкү жаңы темабыз деформация, деформациянын түрлөрү. Бул сабакта биз деформация деген эмне, Гуктун закону кандай жазылат жана деформациянын түрлөрү менен таанышабыз. Эң алгач деформация деген эмне экен? Демек, күчтүн таасир астында нерсенин формасынын көлөмүнүн өзгөрүшү деформация деп аталат экен. Демек, күчтү сырттан таасир этет экенбиз балдар. Ал эми деформация латын сөзүнөн которгондо четтөө, бурмалоо, өзгөргөн дегенди түшүндүрөт экен. Деформация биздин турмушубузда бардык жерде колдонулат. Мисалы, басып атканда биздин сөөктөрүбүз деформацияга ээ болот. Андан башка сүрөттө көрүнүп турат, топту кердесилер тепкенде, демек, анын формасы ошол күчтүн таасири астында өзгөрөт экен. Андан башка балык улаганда дагы ийилгенин байкап атабыз. Жүк көтөргөндө дагы деформацияга ээ болуп, анын ошол жүк көтөргөн жиптин же тактайдын болобу анын формасы өзгөрөт экен. Турмушта болсо балдар, демек, үйлөрдүн фундаменттери деформацияга ээ болуп турат экен. Көпүрөлөр деформацияга ээ болот экен. Күчтүн таасири астында андан башка жүк ташуучу машиналар, жеңил машиналар ушулардын бардыгы демек, ар дайым деформацияга дуушар болуп турушат экен. Эми балдар, деформациянын чоңдугун эмнеден көз карандыгын карап өтөт экен. Карап өтөлү. Демек, биринчиден нерсенин өлчөмүнөн көз каранды болот экен. Күч жумшаган орунга жараша деформация болот экен. Жана күчтүн багытына жараша. Багытына деген сөзүбүз, демек, күч демек, төмөн багытталышы мүмкүн же горизонтал багытталышы мүмкүн. Ошого жараша күчтүн багытына деген ушул себептен келген. Анан акыркысы нерсеге жасалган материалдан, башкача айтканда материалдан да көз каранды болот экен. Мисалы, эгерде биз алюминиянын темир металдарын ала турган болсок, бул жерде металл алюминийге караганда демек катуураак болот экен, ага деформация азыраак таасир этет. Ал эми алюминий материалына болсо, металлга жасаган күчтөн азыраак жумшаш керек экен, себеби ал деформацияга көбүрөөк дуушар болот экен. Эми балдар, деформация демек, калыбына келүүчү серпилгичтүү болуп бөлүнөт экен жана калыбына келбөөчү калдыктуу же пластикалуу деформация ээ болот экен. Демек, нерсеге жумшалган күчтү алып салгандан кийин калдыктуу пластикалуу деформациянын алгачкы белгилери пайда болгон эң эле эң кичине чыңалуу серпилгичтүүлүктүн чеги деп аталат экен. Демек,
Егер де біз нерсеге деформация, башқа айтқанда сырттан күш әрекет етсек, нерсеге азырақ күш әрекет етсек, ал серпілгіштілік қасиетімен қайыры өзінің қалына келеткен. Егер де біз, мысалы, сүретті көріп тұрғандай, пружинаға көбірек күш әрекет етсек, ал пружинамыз қайыры орнына қалуына келбей, қалдықту деформацияға душар болады екен. Деформация қуылушына изілдеулердегі көбірек салым қошқан, бұл Гуктун законы болып саналады екен. Бұл демек, сыртқы күштердің таасир астында нерсенің деформацияланышында пайда болған серпілгіч күчі, ал нерсенің ұзарышына төс пропорциялаш екен. Мысалы, сүретті көріп тұрғандай, демек, нерсеге біз сырттан қандайдыр бір күш әрекет етіп, аны соссоқ та болады екен, анан қыссақ та болады екен. Аны ошол қандай күш менен ошол әрекет ететқанын, ошол Роберт Гук өзінің формуласын кіргізген екен. Формула төменгі барабар екен, демек, F барабар минус KX. F барабар минус KX, бұл жерде F серпілгіч күчі, серпілгіш күшті ньютон менен ченейтікеміз, бірдегі ньютон. Ұшыл формулада демек K, K бұл қатулы коэффициенті, бірдегі ньютон бөлінген метрген. Демек X бұл қысылу, че созылу аралығы метр менен ченейтікеміз. Әлеме минус белгісі серпілу күшіні деформация күші қарама-қаршы бағытталады екен. Ұшыл себептен минус белгісін алады екеміз. Тұрмышта балдар деформация арғандай болушы мүмкін. Башқа айтқанда анын түрлері бар. Мысалы, бірінші сүретті көріп тұрғандай, машинадағы амортизатор, ошо пружиналарын созылышы, қызылышына мысал бола алады екен. Ошондой эле дөңгөлөктағы өзінің, мысалы, қысылуға душар болғанда, қайра өзінің қалына келіп, серпілгіштілікті пайдаланады екен. Дегеле, демек, деформацияның бірнеше түрі бар екен. Алар бұл, демек, біріншісі созылу, қысылу деформациясы екен, екінші жылышу деформациясы екен, үшінші толғону деформациясы, төртінші иілу деформациясы. Ең бұл ұшыл деформацияларға қысқаша тоқталып кетелі. Ұшыл деформация деформация болған нәрселерге ошо түрлеріне жараша бұл сүретті қату нәрсенің қатмарлардан тұрған моделі көрсетілген балдар. Қатмарлар өз ара серпілгішті пружиналарменен бекітілген. Пружиналар қатмарлардың ортосында әрекет қылучу серпілгішті күштерді елестететкен. Демек, ұшыл модельменен біз деформацияның түрлерін, қандай деформация душар боларын қара өтеткеміз. Біз айттық, біріншісі созылу және қысылу. Бұға мисал болып, пружина болып саналаткен. Демек, пружинағыны, егер де сырттан екі жағына күш әрекет етсек, аны созылуға душар боладкен. Тескерсінше, егер де ұшыл сырттан күш әрекет етіп, аны ішін көздей бағыттасақ, анда пружина қысылуға душар боладкен. Демек, бұл пружина өзінің формасын өзгертіп жатады деформацияның нәтижесінде. Екінші деформацияның түрі бұл жылышу екен. Бұл үшін біз деформацияланған душар болған моделісті, демек, төмен жағын столға бекітеткенбіз, әлемі жоғарғы жағында болса, горизонталдық бағытта күш жұмшайды екеміз. Егер де біз күш жұмшай тұрған болсақ, анда бұл қатмарлардың бір-біріне жараша жылышқанын байқайды екеміз. Үшінші бұл толғону жына бұралу деформациясы. Бұл жерде дағы сүреті көріп тұрғанда, демек, төмен жағын қимылсыз бекітіп қармап тұрады екеміз, әлеме жоғарғы жағын болса, қандайдыр бұрышта аны жылыштырады екеміз. Бұл біздің, мысалы, тұрмышта қадемке ешікті аша тұрған ручкалар ұшыл деформацияның толғыны бұралусына душар болады екен. Анан башқа тетіктердағы айлантып бұрағанда деформацияға душар болушат екен. Эми деформацияның түрінің ақырғысы бұл иілу деформациясы. Демек, иілу деформациясында сүретті көріп тұрғандай балдар, демек, төмен күжағы, нәрсенің төмен күжағы, демек,
кысылууга дуушар болуп атат, ал эми жогорку жагы созулууга дуушар болуп атат. Демек бул жерде ошол нерсеге эки жактан күч аракет этсек, биз ага ийилүү деформациясын алып келип атабыз. Демек, ийилүү деформациясында сүрөттө көрүнүп тургандай көбүнчө көпүрөлөр ошол ийилүү деформациясына дуушар болушат экен. Бирден бир мисал болуп. Эми балдар, азыркы темабызды бышыктап, суроолорго жооп берели. Мыкты балка менен урганда ал ийилип деформацияланды. Бирок ал мыкты түздөп баштапкы абалына келтирди. Бул учурда кандай деформация орун алды? Демек, биринчиси бул серпилгичтүү, экинчиси пластикалуу. Туура жообу пластикалуу. Себеби биз мыкты ургандан кийин ал кайра өзүн калыбына келтиргенде мурдагы баштапкы абалына келе албайт балдар. Аны биз түз кылып оңдой албайбыз, бирок ошого аракет кылдык. Бул учурда деформация пластикалуу болуп саналат. Башкача айтканда калдыктуу. Кийинки суроо. Бураманы ачкыч менен буруу процессинде кайсы деформациянын түрүн байкоого болот? Биринчиси созулуу, экинчиси толгонуу, үчүнчүсү кысылуу, төртүнчүсү жылышуу. Туура жообу балдар толгонуу, туура айтасыңар. Кийинки суроо. Автомобилдин рессорлорундагы деформациянын кайсы түрүнө кирет? Биринчиси созулуу, экинчиси кысылуу, үчүнчүсү ийилүү, төртүнчүсү жылышуу. Туура жообу демек балдар ийилүү экен. Эми балдар Гуктун законуна маселелерди чыгаралы. Биринчи маселебиз. Шартын окуйбуз. Катуулук коэффициенти 200 ньютон бөлүнгөн метр пружинаны деформациялоо аркылуу 105 миллиметрге созуштуу. Аракет эткен күчтүн чоңдугун тапкыла. Демек биздин маселенин шартында катуулук коэффициенти К барабар 200 ньютон бөлүнгөн метр. Демек, жылышуу аралыгы X 105 миллиметр. Аны системасына айландырганда 0,105 метрге барабар экен. Табуу керек күч. Башкача айтканда, кандай күчтүн таасири астында ал созулууга дуушар болду. Демек, берилди жазып алабыз балдар. К барабар 200 ньютон бөлүнгөн метр. X барабар 105 миллиметр. Жанагы табуу керек серпилгич күчү. Демек, негизги формулабызды жазып алабыз. F барабар модулдүндө минус kx. Ушул формулага сан маанилерди коюп, көбөйтүп бөлүп чыгарсак, демек, серпилгич күчүбүз 21 ньютонго барабар экен. Эми балдар, бирдиги чыгарабыз. Демек, катуулук коэффициенти бирдиги ньютон бөлүнгөн метр. Ал эми жылышуу аралыгыбыз метрге барабар. Метр менен метр кыскарат, ньютон кылат. Демек, күчтүн бирдиги ньютон. Жообу F барабар 21 ньютон. Экинчи маселе. Шартын окуйбуз. 5 ньютон күчтүн таасири астында пружинаны 4 сантиметрге чоюуга болот. Бул пружинанын катуулук коэффициентин тапкыла дейт. Демек, маселенин шартында бизге күч, F барабар 5 ньютон жана жылыш аралыгы 4 сантиметр берилди. Аны С системасына айландырабыз. 4 көбөйтүү 10 минус 2 даражасында метр. Табуу керек катуулук коэффициенти. Маселенин берилишин жазып алабыз балдар. Демек, бизге К барабар 200 ньютон бөлүнгөн метр берилди. Анан жылыш аралыгы 105 миллиметр. Аны системасына айландырганбыз балдар. Табуу керек серпилгич күчү. Демек, негизги формулабызды жазып алабыз. F барабар модуль ичинде минус kx. Ушул жерден балдар k'ны табабыз. K барабар f бөлүнгөн x. Демек, ушул акыркы формулабызга сан маанилерин коебуз. Көбөйтүп бөлүп чыгарсак, демек, катуулук коэффициенти 125 ньютон бөлүнгөн метрге барабар экен. Катуулук коэффициентин бирдиги ньютон бөлүнгөн метр. Демек, жообу К барабар 125 ньютон бөлүнгөн метр. Эми балдар, сабагыбызды жыйынтыктабыз. Бул сабакта биз деформациянын түрлөрү менен тааныштык жана Гук законун
чыгардык. Ушун менен балдар сабагыбыз соңуна чыкты. Кийинки телеберүүбүздө көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.